Аймақта 9 ай қортындысы бойынша облыстың әлеметтік экономикалық даму көрсеткішінің өсуі байқалады. Өңірдің қысқа мерзімді экономикалық индикаторы 105.3% құрады. Бұл туралы облыс әкімі орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингте айтқан болатын. Бұл көрсеткіште өнім өндірушілерінің де үлесі бар. Шығыс бройлер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қазақстан қалаларымен бірге көрші Ресей, Қырғызстанды да өнімдерімен қамтуда. Құс еті сұранысқа ие өнім. Осы жерден күнделікті 25 тонна ет өндіріледі. Табиғи таза өнім маусымның қай кезеңі болса да сұранысқа ие. Шығыс бройлер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 1967 жылдан бастап жұмыс істейді. Кәсіпорын алғашында жұмыртқа шығарған, кейінде ет бағытына көшті. Жылына 8000 тонна көлемінде тауық етін өндіреді. Осы өнімдерімізді Семей қаласы, Қазақстан бойынша Астана, Алматы, Ақтөбе, Қарағанды, Павлодар қалаларына сатамыз. Және де біз экспортқа Ресейге сатамыз, Қырғызстанға сатамыз. Сонда енді ол жақтылардан өтініш болған кезде сол өтініш бойынша жұмыс істейміз. Біз енді қазір мына өкіметтен әрбір сатқан етімізге 60 теңгеден субсидия аламыз. Кәсіпорында 300 адам жұмыс істейді. Солардың бірі Айгерім Магатанова. Еңбек өтілі 4 жыл. Рас маман, бас ветеринар дәрігер. Бұл салаға өз қызығушылығы арқылы келген. Ол құстарды тексеріп, бақылап отырады. Жұмыс жеңіл емес, аса жауапты. Рас маманнан білімді қажет етеді. Айгерім үнемі тәжірибесін жетілдіріп, біліктілігін көтеріп отырады. Құстарымызға дәрі береміз, витаминдер береміз, вакцина қоямыз. Инфекционный ауру болмау үшін ең маңызды осы бірінші дәрі дәрмендек вакциналарды қоямыз. Осы құстарды өз пациентім деп санайым. Каждый құсқа өз особенностым бар. Каждый құсқа өзім отдельный лечение жасайым. Сондықтан маған өте қызықты бұл. Процесін қарап, қалай осы дәрі көмектесе ма, осы витамин қалай әсер етеді мысалы. Өзі құс қалай өзін ұстайды мысалы деген кезде бізде қыс, жаз, күз, көктем болады, сол кездер қалай өзін көрсетеді деген сияқты бізге ол өзі маған өте қызықты осы жұмыс. Фабрикада шамамен жылына 6 миллион тауық сойылады. Ай сайын 500-600 мың тауық еті сатуға жөнелтіледі. Жалпы кәсіпорындағы 25 корпустың әрқайсысында шамамен 28 мың тауық еті бар. Олар 1,5-2 келіге жеткен кезде сойылып еті өндеуге кетеді. Ал инкубациялық жұмыртқалары шет елдерден келеді. Оларды алдағы уақытта өз елімізде өсіру жоспарда бар. Біздің жоспарымыз қазір біз толық қуатта жұмыс істеп отырмыз. Бірақ мына Қазақстан бойынша қазір мына инкубациялық жұмыртқа деген дефицит. Соған не бар? Сұраныс бар. Қазақстанда инкубациялық жұмыртқа жетпейді. Біз қазір жұмыртқаны жаңағы Башкириядан, Россиядан алып отырмыз. Келешекте ойымыз бар, біздің әрине біздің құрылтайшыларымыз бар, біз өзіміздің ұсынысымызды бергенбіз. Осы Қазақстаннан өзімізден мына корпорацияның қасынан жаңағы инкубациялық жұмыртқа шығаратын фабрика ашсақ па деген біз өзіміздің есебімізді бергенбіз. Енді оны жаңағы инвестицияға байланысты, қаражатқа байланысты оны жаңағы құрылтайшылар қазір қарап жатыр. Облыста ауыл шаруашылығы саласының бір тармағына жататын құс шаруашылығы қарқынды дамып келеді. Жергілікті кәсіпорындар өнімдерінің сапалы болуы үшін ұдайы даму үстінде. Аружан Таубекова, Дос Айткалиев, Семей телеарнасы.